намазы солтүстік тарапынан үлкен қақтығыс болады. Қиыр шығыста үлкен апаттар болады. Көп қалаларда су мәселесі қозғалады. Халықтың жан айқайы болады. Ауыл тұрғындардың малдың қауіпі тұр. Сауда-саттықтардың айқай-шу болады. Балық өнімдерінің сындары басталады. Бекболат Тухановтың рухани іштегі жан қысылуы болады. Ахметжановтың сыны болады. Жер әлемде күн мен түн өзгерістер болады. Жұлдыздар көбейді. Домалақ ана қолдау салды. Мүгедектердің ішкі жан рухтары қысылып қиналысқа түседі. Көбісі қол жұмсауға дейін барады. Ала көлде сын болады. Қырғызстанның ақындарының дәрежелері көтеріледі. Германия зат өнімдерінің шикіліктері шығады. Еврей халқы қиналысқа түседі. Славян халқы көп елдерге әр елге қаша бастайды. Шахтерлардан сындар сақ болу керек деген ескерту түсті. Көмір шығаратын жерде сындар болады. Әуежайлардың басшылар ауысады. Кулагиннің ақиқаттары ашылады. Дулат марқұмнан ақиқаттар ашылады. Зоркин зікірге үн қосты деген ақпарат келді. 6 қыркүйек таңғы зікірдегі ақпараттар. Біржан сал ата қолдауын салды. Екі үлкен төмпешік топырақ болды. Ортасында кіттей бала және үлкен ер адам тұрды. Шөгіп жатқан түйе көрінді. Қызыл жусан Құлманбет деген өң келді. Үш қарылғаш ұшып жүрді. Адамның бес саусағы алақаны көрінді. Қып қызыл болды, одан ол әппақ болып өзгерді. 5-ші қыркүйек таңғы зікірден алынған ақпараттар. Жастау ер адам қалың шидің ішінен шығып жолға түсіп келеді. Киімі аңның терісінен тігілген. Басында үшкір аң терісінің тігілген бас киім болды. Тері шалбар киіп алыпты. Киімі ескілеу болды. Қас көзі қара өткір екен. Мұрты түп-түзу етіп қиылған. Бетінен нұр шашып тұрды. Тектілердің ұрпағы дегенін келді. Егілік аға қырынан тұрды. Бас киімі өзгеше болды. Құлақшын болды түсіріп қойған. Арт жағында да ұзын тіліктер жалпақ болды. Арқасына түсіп тұрды. Келесі көріністе өзімнің бақыт бауырымды көрсетті. 15-16 жастағы шамасындағы түрі атқа мініп тұрды. Өзіне нық сенімді. Басында түлкі тымақ, шеті қызыл сары, шыршаға ілетін шынжырлар болды. Басына қорған қып қойғандай. Келесі көріністе екі батыр жекпе-жек айқасына дайындалып жатыр. Бір-біріне қарсы шапқан аттардың дүбірі естілді. Найзаның дауыстары естіліп жатты. Біреуінің иығынан қолы жұлынып кетті. Оларды сыртынан бір құбыжық мәз боп тамашалап тұрды. Құбыжық қойға айналды. Қойдың аузында көлік жөндейтін кілт болды. Үлкен вертолет қонып тұр. Жас әскери киімдегі бала иығында жол дорбасы бар, күліп бері келе жатты. Өскеменнен Жанар. Ақшам зікірі Сүйінбай ата. Жастар шықты жынды атанып, өнесіз еңбексіз тіл қатып, не бейнет, не жасаған жоқ амал, қайдан келе қалды ақыл жалған. Жол тұрлаулап көрсетпекке, күні түні білім қуып, екі қол қалды кәсіпсіз, піспей етті жан қалай сөйлемек, тән тұрмаса қызметке, жанға жемай қуатын қайдан келер аруыздан 40-қа жетпес сүті тамған балынан. Ақшам зікірі Гауһар ана. Әлем азғындыққа түсуде. Табиғаттың алай дүлей болуы апаттар бәрі соның кесірінен орын алуда. Жас қыз балаларға қырғидай тимек қаралық. Нәпсіден келер сынақ. Құлаққа дем түсуде. Әлемді жылан қаптар түрлері көбейеді. Аргентина, Перу, Анд таулар жүйесінде өзгеріс орнар. Шөгу секілді құбылыс болар. Көне сарбас киімінде ер адам керберіп тұрған ай үстінде малдас құрып отырды. Ханның ақ шатыры көрінді. Төбесіндегі темірдің соңғы жағы алтыннан екен. Үш түрлі қуат бірлігіне жету. Жаныңды тазарт десе көнбесе, санасы жабық, бастағы сарсу қаңсиды, ми іриді. Білімге мастары талайда дастырады. Өсек өтірік өршиді. Әуреті ашылып, ұят кетеді. Кім болса соған малданады. Талғамайды, талдамайды, қылқытады, қақалмайды. Тесіп шығатындығын ойламайды. Жайнақтағы Арыстан баб ордасына жақында келген
Алихан ағаны көрсетті, зікірде отырғаны. Бірақ оны, ол басқа адам болып көрінді. Жасы 45-те, өзбек ер адам, жасыл футболкамен, ақшалбар, бас киімсіз болып көрінді. Келесі көріністе бір жемқор депутаты көрсетті. Ол өз офисінде жұмыс істейтін әйелді шақырып, қолына ақша салып берді. Осы ақшаны бір қазақтың батырына арнайы садақа ретінде қатты асығып, қорқынышпен бірген көрсетті. Келесі көріністе жасы 45-50 шамасында әйел адамды көрсетті, ақ кимешек киген. Ол намазда отырып, Алладан кешірім сұрады. Ол бұрын ата жолдық әйел адам болған екен, енді аталы жолдан шығып кеткеніне қатты өкінеді. Кейін қолдап бір ақына келді. Кимешегі өте биік, кең. Ол Айша Бибана келді деп ойладым. Армысыздар, бүгінгі зікір ақпаратта. Аспанда көптеген ұшып жүрген қара құстар көрінді. Қара құстар бір кезде адамдардың көлеңкесіне айналды. Сонда ұққаным қара күштердің көтерілуі деп оқтым. Одан кейін көрінгені алаң көрсетті. Алаңда төрт бұрыш көрінді. Ол төрт бұрыштың бір жеті ашылыпты. Ол жақындап қарағанда ішінде адамдар көтеріліс жасап жүр екен. Қарағанда ол түрме секілді көрінді. Одан кейінгі ақпаратта кеңістікте арфа аспабы көрінді. Ол арфа аспабы кеңістікте өте ұзын болып, шексіз болып жатты. Одан кейінгі көрінген көріністе ағаш дауылдан суырылып, құлап қалғанын көрсетті. Оның барша тамырлары түбімен шығып жатқанын көрсетті. Одан кейінгі көріністе отқа жанып жатқан құстың ұясы көрінді. Онда кішкентай балапандар бар екен. Сонда ұққаным бір орманды жерде өрт болады деп ұқтым. Одан кейінгі көріністе Қазақстанның тауларын көрсетті. Ол таудың ар жағынан үлкен қара мысық келді. Келіп, ол бір затты тістелеп жатқанын көрсетті. Осындай ақпарат. Бисмиллахиррахманиррахим. Асақым құререк шемгемді Алланың атымен бастаймын. Қасиетті Ысқақ бабада көрсеткен ақпараттар. Бабаның қорына кірген кезде Құран оқылғанда қорымның бірінші үлкен төбеменен бірге төбенің ішіне ойып салынған ғимаратын көрсетті. Одан кейін сол ғимаратқа қосымша биіктеу ғимарат салған екен. Ол ғимарат тозғаннан кейін екінші қайтара оны үлкейтіп таудың ішіне қашап салынған үйдің үлкейтілігін көрсетті. Оның жанында одан да үлкен зәулім үлкен ғимараттар көрсетті. Ол жерде білім ордасы болып, адамзатқа білім дарытып медресе ашқан. Үшіншісінде ол орны жыртылып, ар жағына ғимарат салынды. Төртіншісінде қазіргі мына тұрған ғимарат қайта салынған екен, соны көрсетті. Әр тұрғызылғанда ғимараттардың көрінісі әр түрлі деңгейде. Бабаның басына барғанда қазіде ғимараттың ішінен 20-дан асық ақ қасиетті құстар шықты. Ол кейін шырақша айтқанымды білдім, ұрпақтары екен. Ұрпақтары 20-дан асық ұрпақтары бар екен. Оны кейін білім ғылымды артып ерге келген кезде өзі аппақ аттың үстінде ақ киім киіп алған, жаңағы елді аралап жүріп, имамдыққа шақырып жүргенін көрсетті. Одан кейін қасында тағы бір жауынгер ата болды. Одан кейін тағы бір ата болды, ол дәрігер болған екен. Сол үшеуі бірге соң жанында бірге келді. Қасиетті Құранды ашып, сол Құран арқылы білім ғылым дарытқан кітаптарын көрсетті. Сөйтіп халықтарға бірінші имандылыққа шақырып, дінді насихаттап, екінші ғылым білім үйретіп, үшінші халықтың денсаулығының жақсаруына байланысты емшілікте қасиеттерді дартқан екен. Осы көріністерді бабаның басында көрсетті.
Asa gamkor erikçe merimde Allah'nın atımen bastayımın. Ordağı beybarı sata geldi. Kandık tajımen oradan alastadı. Karalık salıp tüsürdü. Allah tağla ülken bir memleketin tizginin ustatıp, beyliktin beyik derecesine şıqarsa da bir beyrim boz tırganday körünüşedir. Сөйтсем, қалың елім қазағымды ойлайды екен ғой. Қазақтың мақалы бар емес пе? Бөтен елде сұлтан болғанша, өз еліңде ұлтан бол деген. Неткен тауып айтылған сөз десеңші. Қазірде адамдар елін тастап, байлықты ойлап, теңіз асып кетіп жатыр. Құлдықта сатылып, алтын мен күміске малынған мен, бейбарыс, бұл жағдайды өте жақсы білемін. Қызылды жасылды дүния сенің табаның астында жатса да, жұдырықтай жүрегің тынын таппаса, рахаттанбаса, ол байлықтан саған не пайда? Ең бастысы бір жастыққа бас қойған екінші жартың да өз қазағың болуы керек екен. Сонда ғана туған балаң толық қанды қазақ болмақ. Адал сүтін беген соң шикілік шықпай қоймайды. Қанша тәрбиелесең де бір шеті омпырайып тұрар сөзсіз. Қазақтың оққандары да осы қателік жіберіп, ойсыра еңілді. Өз қанынан қазақ болып туылмай, іс толық оңға баса алмайды екен. Құдайға мыңда бір шүкір деймін. Мені дүнияға байлап қоймай, жүрегімді мұң мен зарға толтырып, қазағымды сүйдірген Аллаға мадақ деп кетті бейбарыс ата. Ассалому алейкум, әлеме қауым. Бисмиллахиррахманиррахим деп бастайын. Балтық теңізінің жағалауында тұратын халықтың өкпе ауыра көбейеді деді. Сосын жорыққа шыққан әрбір ата жолдықтар атыс аяғын өзін алып жүрсе және тазалықты ұстаса Алла тағала бұған да сауап тұрғызады деді. Шарық қайрақ пышақ ұстаған қазапшы деді. Пышағын қайрап жөнді ұстаса оларды әрбірін шуып таза ұстап, орап, шарық қайрақтың бәрін орап таза ұстап, бірге қойып қою керек екен. Соны меңзеп кетті әруақтар. Қан жоқ қалмау керек екен. Содан кейін дұзды суға шомылған адамның бойындағы көбейі кетіп, бойы тазарады деп кетті. Мейірімді рақымды Алланың атымен бастадым. Бүгінгі таңнан кейінгі алған ақпараттан бірінші жылы нұрлар көрінді, көп нұр төгілді. Одан кейін апалар, әжелер жиналып отырды. Төрт-бесі. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі ақшамнан зікірді алдыңғы ақпарат. Көшеде келе жатсам бір трассаның бойында киіз үй тігіп тұр екен, сондай көрініс болды. Көрініс аспаннан спираль тәрізді сары сәулелер үшбұрыс болып жер бетіне түсіп тұрған көрініс болды. Үнгелді қазақ жерінде қасиетті әуле бастарында нұр ошақтары көбейер деген құлшаната белгісімен ақпарат. Қазақ жеріне заман келдір, әлем таңдай қағып қызығушылық танытып басы ер қасиетті қонған әуле бастарын жағалап үлкен сілкіністен соң қазақ еш шиіп, ата-баба салтына оралып, өткен дәуірді бастарынан кешірер. Көптеген жерлерде өзгерістер орын алар. Суы жоқ жерлерде бұлақтар атқылап, ну орманға айналар. Ел ішінен мақтылар шығар, қан текпен келген қасиеттер ашылып. Шеберлер оянып, тері тоқып, киіз басып, әлемге қазақ атын шығарар. Бүгінгі әйел заттарына денсаулықтан ұстайтын сындар болар. Ешіп, етек жеңін жиса айығар. Ми тамырлары ісініп, ақ қалатыдан ем таппай, жаман ауруға шалдығатын ер пенделер көбейер. Опухоль мозга деп келді. Сәбилер денесіне қызылша сияқты жаралар көбейіп, қанға түскен құрттан аспен барған. Жаратқанның қалауы түсіп, ақжұлтай бастаған азғана тобы аталы жолдың жарып шығар құрсауды әлемге мойындатар қазақтың дінімен дәстүрі бірге қайнасқан салтын жаңғыртып атар таңында деп үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим.
Баянбаевтан ортасы кешке зікір жанармайлардың сындары болады. Кутузов зірге үн қосты. Шөптің басы қималдамас деген сөз келді. Сырымбет ата қолдау салды. Жол бағыттары өзгерістерге енгізеді деген ақпарат келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 4:40 ақшам зікірден ақпарат Кенесары атамыздың қолдауыменен. Бірінші көріністе Айша Биби анамыздың кесенесі көрінді. Ол жерде bir top müsünen bolgan atalar köründü. Sosun ol jerge jalanbas qara nasilde adamdar kelip Ayşe Bibi anamızın kesenesine qarap sıyınıp durdu. Sosun olar ketken soñ bir top kazaklar geldi. Oların bastarında börügü boldı. Keyin körüniste ülken üydün kölemde şamalı sağat boldı. Ülken kölemde ol jerde jattı. Onun aynalanı sandarı altın jalatkanday sapsarı boldı. O sağatın bas jağında jürüp kele jatkan adam köründü, o Kojahmet Esevi babamız eken, onun kolunda ak dorbası boldu. Keyingi körüniste, köldün jağasından arğı betine ötü kereken bir kisi, o kim eken dep karap turganda, Talgat geldi, Talgatty äden tanıdım, basında börügü bolmadı, üstünde şapanı bolmadı. O sol jerde köldün ötpey otırıp aldı, köp söylep. Keyingi körüniste, kızıl kırpıştan kabırgalar boşan. Ol jerde orıstar boldı. O kızıl kırpıştan arğı betinde ak kizden üyler boldı. Kazaktın üyleri. So kazaktın üylerin şatırlarını so kabırganın artından orıstar kolun sozıp sipalap dırstap jatkan körünüs boldı. Armasızlar bugün zikir akbaratta үлкен тег ағашын көрсетті. Ол тег ағашта екі көгершін балапандарына тамақ әкеліп беріп жатты. Бірде ұясынан көгершін емес үйрек сыртқа қарай ұшып шықты. Келесі көріністе өте биік ғимарат көрсетті. Шетел деп ұқтым, үстінде қара киімде біреу отырды. Оның үстіне бір кезде шарпып дөңгелек етіп от жағып жатты. Ол шетелде су жағасында орналасқан қала екен. Лос-Анджелес деген сөз келді. Одан кейінгі көрініс солтүстік түнгі аспандарында өзгерістер болады екен. Одан кейін су астында тіршілікте балықтарда да өзгерістер болып жатқанын көрсетті. Бір алланың атымен бастаймын. Қобыз көрінді, сосын жол көрсетті. Қобыздың үстінен жол жүріп жатыр. Сонда жол ашуға болатын келер қобыз арқылы тартылады деген келді. Зікірдің басында көк шапан, ұзын ақ көйлек киген жас ана келді ордаға. Жылылық келді сол кісімен бірге. Бүгінгі зікірде көк тамырларға дем түсті. Ауылдық жерлерде береке кіре бастайды деген ақпарат келді. Ордағы ескендір жолқарнайын келді, найзасы мен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Адам баласын жаратқаннан бастап, ақ пен қара шайқасып келе жатыр. Әбіліс бұл дүниеде өмір сүріп жатқандықтан тоқтауы да оңай емес. Бұл қазіргі атал жолдықтардың арасынан да анық көрініс табуда. Көп көрін болып, аруағын танып, нағы тура сара жолға түсуде кері шегініп жатқандар бар. Өйткені әбілістің барлық күшін салып, аңдығанда осы ата жолдықтар. Себебі атал жолдағылар күш алып кетсе, ең бірінші соққы әбіліске тиер сөзсіз. Қағидан қаншалықты қатаң сақтадың десе де, пенде болған соң бір жерден болмаса бір жерден мүлт кетеді. Көбінесе ішкен тамақтан құлау бар. Жын жыбырдың қайнап тұрған қаралығы адамның ішіне ас арқылы көз ашып жұмғанша кіріп кетеді екен. Содан кейін оны тазалау да оңай емес. Сондықтан ең бірінші адал ас керек. Күресу де оңай емес. Бірақ сенің күресің қарусыз. Өзіңмен өзің күресу. Адамның өзін өзі жеңу оңайлықпен келмейді. Өз атыңның тізгінін өзің алып жүру күрестің ең үлкені. Бойындағы жиналып, қордаланып қалған қаралық таза тақауалықты ұстай отырып, қана жеңіп шығасың. Көмек қолын созып тұрған аруағың бар. Бірлескен күшті одақ қана адамнан болған шайтанды омақастыра алады, деп кетті Ескендір Зұлқарнайын. Алған Сарқытжан Әділхан қызы. Allah'ım, Allah'ım.
Ağlamaktan bilmen olmayda. Ağlamaktan, ağlamaktan olmayda. Altyazı M.K.